Сәлеметсіздер ме, қайырлы күн. Есімім қымбат, каналыма қош келдіңіздер. Мандариннің 10 пайдалы қасиеті және кімдерге жеуге болмайды. Егер де ақпарат ұнаған болса, лайк басып, комментарий жазып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Мандарин цитрустар тұқымдарына жататын мәңгі жасыл аласа ағаш. Отаны Қытай, атауы да Қытайлардан келген. Ерте заманда Қытайдағы бай ақуатты адамдарға мандарин деген лауазым берілген екен. Ерекшелігі қыс мезгілінде тұмау, салқын тию және С дәрумені қажет барлық ауруларға шипа болып табылады. Мандариннің 10 түрлі пайдалы қасиеті: қанды тазалайды, жүрек қан тамырлары ауруларына қарсы қорғаушы, холестеринді және жоғары қан қысымын түсіруге көмектеседі, қан тамырлардың қатаю және сал ауруларына пайдалы, жүйені тыныштандырады, кешкі астан кейін 1-2 дана жерінсе ұйқысыздық ауруына да пайдалы, ас қорытуын жақсартады, теріні тазартады, микробтарды жойып, асқазанды жұқпалы аурулардан сақтайды, шөлді жақсы қандырады, қан айналым жүйесін жақсартады. Мандаринді жеміс күйінде де, тосап күйінде де жеуге болады. Қабықтарын үккіштен өткізіп, кекс, торт секілді тәтті тағамдарға қосып, пісірсе жүрек және қан тамырлары ауруларына пайдалы болып келеді. Мандариннің құрамында пайдалы дәрумендер көп болғандықтан, кей адамдарға ол зиянын да тигізеді. Бұл жемісті әсіресе қан диабеті мен аллергиясы барларға жеуге болмайды. Сондай-ақ асқазан аурулары бар адамдарға да бұл жемістен аулақ жүрген жөн. Себебі мандарин бойында кездесетін қышқыл ауруды асқындырып жібереді. Мамандар тіпті кішкентай балалардың да өзіне күніне 1 мандариннен артық жемеу керектігін айтады. Сонымен қатар бүйрегі ауыратын адамдар мандариндерді абайлап жеу керек екен. Себебі оның құрамында бүйрек тастарының қозғалысын тудыратын қышқылдар бар. Мандариндерді көп жеуге болмайды. Дәрігерлер мандаринді шектен тыс жеу аллергияны пайда болуына алып келетіндігін айтады. Яғни іш кеуіп, асқазан ішек жолы созылмалы аурулары асқынуы мүмкін. Себебі оның құрамында жас ұнық көп. Егер де видео ұнаса, лайк басып, тіркеліп кетіңіздер.